Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aytadı. İnne ma yetekabbalullahu minel muttaqin. Rasında bu Allah Teala kanday da amaldardı, jaksı amaldardı muttaqin, yani jaksı, yani takva kişilerden kabul etti. Негизинде осы Рамазан айында оразаның парыз болуының түпкі мақсаты да ол адамдардың, яғни біздердің тақуалыққа жақын болуымыз еді. Аятты білеміз, иә? Ей иман келтіргендер, сіздерге алдыңғы үмметке парыз етілгендей ораза парыз етілді дейді. Сол аяттың соңында Алла Тағала аятты қалай аяқтайды? Мүмкін сіздер осы оразаның арқасында ораза себепті takva bolarsınızlar deydi. Takva ol Allah Teala'dan korku. Allah Teala'nın tıygan nerselerin orundaudan korku. Allah Teala'nın tozağından korku. Allah Teala'nın azabından korku. Mine sonday Allah Teala amaldardı takva bolgan kişilerden kabul etem deydi. Al endi şınayı Allah Teala'dan korkan kişi birinciden Allah'ın farz etken amaldarını orundaydı. Және де сол амалдардан кейін нәпіл амалдар менен сол парыз болған амалдарды ол қуаттап отырады екен. Өткені Аллах Тағала мұсылмандардың бүткіл өмірінде сол жақсылық амалдарды орындау және де жақсылық амалдарды үнемі ұстау керек екендігі, істеу, орындау керек екендігі жайында былай айтады. Қад афлихал муъминуна аллазина хум фи салатихим хашиун. Яғни бұл жерде қад афлахал муъминун, яғни мұмындардың ішіндегі осы дүниедегі қиыншылықтан, қабірдің азабынан, тозақтың азабынан құтылатын адамдарды айтқан кезінде қад афлахал муъминун расында құтылды, немесе жеңіске жетті сондай мұмын кісілер аллазинахум фи салатихим хашиун, намаздарында шынайы Аллах Тағаладан қорқып тұрып намаз оқыған кісілер дейді. Яғни бұл аятта және де басқа аяттары бар, әрине бұл тақуалықтың, Аллах Тағаладан қорқудың, ол тақуа болу үшін істелетін амалдардың шегі жоқ, уақыты жоқ, оның срогы жоқ, бітіп қалатын. Яғни Рамазан айы менен біздің құлшылығымыздың және де амалымыздың Аллах Тағаланың азабынан құтылатын жағдайымыздың біткен уақыты Рамазанмен бітіп қалмайды екен. Өйткені Аллах Тағала былай деп айтады: «Уа'буду раббака хатта ятияка аль-яқин» дейді. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламға бұйрық айтып отыр. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи ва салам арқылы біздерге айтып отыр: «Уа'буду раббака хатта ятияка аль-яқин». Раббыңа құлшылық қыл, саған яқин келгенге шейін дейді. Яқин деген ол өлім. Өлім келгенге шейін сен Раббыңа құлшылық қыл. Бір Рамазан мен, болмаса жұма менен, болмаса басқа бір белгілі бір құлшылық менен біздің өміріміз, болмаса Аллах Тағаланың азабынан құтылуымыз ол анық болып қалмайды екен. Сондықтан қандай да бір жақсылық амалды істейтін болсақ, жаңа сахабаларды айттық қой, мысал етіп. Сахабалар Рамазан айын бітіргеннен кейін біз Рамазанның ішіндегі бүткіл сауапты алдық болды деп тоқтап қалған жоқ. Керісінше, соны одан да ары қарай құлшылығын көбейтіп, «Е Алла, е жаратқан ием, осы Рамазанда осы істеген амалдарымызды қабілет» деп одан да ары қарай Аллаға жақындай түсті.